2016 жылдан бастап солтүстік Қазақстан облысынан көшіп кеткендердің саны 70 мыңнан асып кеткен. Ал бұл өңірге қоныс аударғандардың саны әлдеқайда аз. Бұл жөнінде мамандар арнайы ұйымдастырылған дөңгелек үстел барысында айтты. Ақтөбеде облыс активінің жиыны өтті. Онда мамандар мемлекеттік қызметкерлердің жалақысын талқылады. Шымкенттегі бас шыршаның шамы жағылды. Мерекелік кеште 100 аяз ата мен қаршағыз, сондай-ақ ертегі кейіпкерлері, аниматорлар, қуыршақтар көпшіліктің көңілін көтерді. 2016 жылдан бастап солтүстік Қазақстан облысынан көшіп кеткендердің саны 70 мыңнан асып кеткен. Ал бұл өңірге қоныс аударғандардың саны әлдеқайда аз. Бұл жөнінде мамандар арнайы ұйымдастырылған дөңгелек үстел барысында айтты. Екі жылдың ішінде облысымыздан көшіп кеткендердің саны 71 мың адамға дейін жетіп отыр. Ал өңірге қоныс аударушылардың саны 59 мың адамды құраған. Көшіп кетушілердің дені Ресей Федерациясына қоныс аударған, дейді облыс әкімінің орынбасары Асқар Сақыпкереев. Көші-қон теріс сальдасы ішке де сыртқы да көші-қонда байқалады. Халық санының азаюына негізгі себебі айқарлықтай көші-қондық кету болып отыр. Экономикалық тұрғыдан белсенді халық көшуінің маңызды себебі шекараның Ресей Федерациясымен жақын орналасуы болып тұр. Тарихи отанына кету, жастардың Ресей Федерациясының жоғары және орта арнайы оқу орындарына түсулері, урбанизация процесіне жалғасуы. Көші-қон саласындағы мәселелерді шешудің тағы бір жолы халқы тығыз орналасқан аймақтардан халық саны аз аймақтарға тұрғындарды көшіру болып табылады. Соңғы екі жылда бұл жұмыстар қарқынды жүргізіліп жатыр. 2016 жылдан бастап солтүстікке 743 отбасы көшіріліпті. Әр отбасыға тұрғын үй мен тұрақты жұмыс орны беріліп жатыр. Үкімет жұмыс күші артық өңірлердің тұрғындарын жұмыс күші жетіспейтін өңірлерге ерікті түрде қоныс аудару және серпін бағдарламаларын әзірлеп іске асыру үстінде. Осындай игі бастамаларға солтүстік Қазақстан облысының әкімдігі ерекше мән беріп, Қызылжар өңіріндегі демографиялық ахуалды жақсартуға барынша күш салып, басқа облыстарға үлгі көрсетіп отыр десек артық айтқандық емес. Мәселен, биылғы 9 айда Шығыс Қазақстан облысы қоныс аударушылардың 140 отбасысын, Қостанай облысы 169 отбасыны, Павлодар облысы 213 отбасын қабылдаған болса, солтүстік Қазақстан облысы 348 қоныс аударушы отбасын қабылдаған. 1991 жылдан бастап солтүстік Қазақстан облысына көршілес елдерден көшіп келгендердің саны 7284 отбасыны құраған. 2018 жылдың өзінде ғана елімізге 12000 отбасы көшіп келген. Олардың дені Қытай, Қырғызстан, Моңғолия, Өзбекстаннан келген. Қазақстан Республикасы Еңбек және Халықты әлеуметтік қорғау министрлігі көші-қон процестерін мониторингілеу басқармасының бас сарапшысы Қанат Екеновтің сөзінше оралмандарға қатысты мәселелер туындайтыны жасырын емес. Елге оралған этникалық қазақтар, олар өздеріңіз білесіздер, оралман мәртебесін алады. Ал заңнам бүгін қолданыстағы заңнама сәйкес оралман мәртебесі ол бір жылға дейін бізде заңнамалық түрде өзінің уақытысы бар. Бір жылдан кейін ол этникалық қазақ азаматтықты алудың жеңілдеген тәртібінен босатылады. Яғни ол жалпы бізге жалпы тәртіппен алынады. Ол Қазақстан Республикасында 4 жылдан ұзақ уақыт мерзімде тұрып, сол жалпы тәртіппен алынады. Енді біз осы заңнамаға мынау Қазақстан Республикасы азаматтық алу жөнінде заңнамасы бар, 16-шы бабы, сол заңнамаға өзгеріс енгізуді ұсынып отырмыз. Оны атап кететін болсақ, мынау этникалық қазақтардың оралма мәртебесіне қарамастан этникалық қазақ деп осы ұғымды өзгертіп, яғни барлық Қазақстан Республикасына оралған біздің репатрианттарымыз бар, этникалық қазақтар, солар орамал мәртебесінсіз азаматтықты жеңілдетілген тәртіппен алу мүмкіндігін қазір қарастырып біз ұсынып жатырмыз. Бұдан бөлек шара барысында көші-қон мәселелеріндегі заңнамалар, адам саудасы, мигранттардың құқығында сұрақтар қаралды. Барлық мәселелер парламент қабырғасында көтерілетін болады, дейді халық қалаулылары. Ақтөбеде облыс активінің жиыны өтті. Онда мамандар мемлекеттік қызметкерлердің жалақысын талқылады. Бүгін Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің төрағасы Алик Шпекбаев мереке алдында мемлекеттік қызметкерлерді қуантып тастады. Сіздер жемқорлыққа бармас үшін жалақыларыңды өсіру қажет дегенді айтты. Жаңа бонустық жүйемен департамент басшысының жалақысы 700 мың теңге болады. Ал қатардағы мемлекеттік қызметкердің өзі халық үшін аянбай тер төксе, адал еңбегінің бағасы айына 400-500 мың теңгеге дейін өседі. Жарты миллион, миллион теңгеге жуық жалақысы бар адам пара алмауы қажет. О бонусной системе, фактор на 2,6 – это
Бонустық жүйе жөнінде лауазымға қарай жалақының 12-ге дейін түрі бар. Мәселен, бүгінде орталықта жұмыс жасап жатқан қызметкердің жалақысы жаңа жылдан бастап 10-шы лауазымдық деңгейге дейін көтеріледі. Әрине, ол нәтижелі жұмыс жасаған болса. Бір жалақысымен мұндай мемлекеттік қызметкер ипотекалық несиесін 25 жылда емес, 3-4 жылда жабалады. Салоннан барып несиеге емес, қалтасындағы ақшаға су жаңа көлік мінетін жағдайда болады. Бірінші басшыларға штат санын қысқартып, әкімшілік шығындарды азайту құқығы беріледі. Мақсатсыз шығындарды болдырмау арқасында үнемделген қаржымен қоластындағы қызметкерлерінің жалақысын өсіре алады. Мемлекет барлық салаға да жеткілікті деңгейде қаржы бөліп отыр. Мемлекеттік қызметкерлердің жалақысы көтерілсін. Ақшаны адал жұмсаса, бәріне де жетеді, деді Шпекбаев. Одан бөлек саяси мемлекеттік қызметшілерді, А корпусындағы қызметкерлерді дайындау, қайта оқыту қажет деген елбасы тапсырмасы бар. Жаңа оқыту бағдарламасы әзірленген. Мемлекеттік қызметкерлер келесі жылдан бастап оқытылады. Жиында облыс әкімі Бердібек Сапарбаев жемқорлыққа қарсы күрес бойынша Ақтөбеде жүзеге асырылып жатқан шараларды баяндады. Нұрақтөбеде одан кейін көліктің құжаттарын алу үшін де арнайы орталық жұмыс жасайды. Одан кейінгі үлкен бір жұмыстың біреуі мына ол шетелден келетін азаматтарға жағдай жасау. Оны да кеше көрдіңіз. Егер бұрын шетелден келетін азаматтар осы жерде тұруға, қызмет істеуге рұқсат қағаздарын алу үшін 5 күн уақыт кететін болса, қазір сол 1 сағат, 2 сағаттың ішінде алады. Қағазбастылықтан арылуда жемқорлықпен күрестің бір жолы электрондық қызмет көрсету 2017 жылы облыста 22% болса, қазір 82%-ға жеткен. Сонда да елді мекендерде ғаламтор проблемасы әлі бар. Облыс орталығының өзінде мектеп, емхана секілді әлеуметтік нысандарда ғаламтор жылдамдығы бәсең. Келесі бір тапсырманың біреуі бұрыннан кәсіпкерлерге жағдай жасау. Біз мына биылғы жылды кедергісіз кәсіпкерлікті дамыту жылы деп жарияладық. Соның нәтижесі деп айтуға болады. Былтырғымен салыстырғанда биылғы жылы мына кәсіпкерлердің шығаратын өнімі 12%-ға көбейді. Ондағы жұмыс істейтіндердің де саны 7%-ға көбейді. Жалпы қазіргі таңда облыста 66 000 осы кәсіпкерліктің субъектілері жұмыс жасайды. Аймақ басшысы әр саладағы күрделі мәселелермен бөлісті. Денсаулық саласы бойынша мысалы баласына екпе салдырудан бас тартқан ата-аналармен күрес нәтижесіз екенін айтты. Моральдық тұрғыдан жұмыстар жүргізіліп жатыр, алайда ата-аналарды міндеттейтін заң болмаса бәрі бекер. Шымкенттегі бас шыршаның шамы жағылды. Мерекелік кеште 100 аяз ата мен қаршағыз, сондай-ақ ертегі кейіпкерлері, аниматорлар, қуыршақтар көпшіліктің көңілін көтерді. Жасыл шыршы жайнайды! Мереке құтты болсын! Шырша шамын жағуға адам көп жиналды. Барлығы да көтеріңгі көңіл күйде. Бір өзінің салмағы 1 тонна тартатын жаңа шыршаның биіктігі 15 метр. Оны безендіру үшін 440 метр шам, 240 дана алтын түстес шар және 540 дана басқа да ойыншықтар ілініпті. Жаңа жыл балалардың мерекесі болғандықтан аяз ата мен қаршағызды көруге келген балақайлар көп. 4 жастасың ба? Аяз атаны білесің ба? Ол кім аяз ата? Аяз ата мен шырша. Аяз ата бізге миллионда сыйлық бар берген. Он деген асық подарки. Салтанатты кеште өнер көрсеткен әртістер мен аниматорлар ертегі кейіпкерлері жаңа жылға ақжарма тілектерін айтып, ортаны қыздырды. Бұл кешті көңілді өткізуге 500-дей өнерпаз дайындалған. Келе жатқан жаңа жыл жақсылығымен келген.